сенаторлар ел мүддесін қорғайды ма әлде басқа ма сәлеметсіздер ме достар бізге жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар сенат өңірлердің мүддесін қорғайтын палатаға айналуы тиіс маңызды экономикалық және әлеуметтік процестердің көбінесе жергілікті жерлерде болатыны белгілі осылай дегенмен парламент сенатының төрағасы мәулен Ашымбаев алматыға сапар аясында қалалық мәслихат департаменті және сарапшыларды кездесті сенат спикерлері сөзінше өңірлердің кешенді дамытпай тұтас елдің көрнегін жаңа деңгеге шығару мүмкін емес сондықтан әлеуметтік қазақстан әділетті қазақстан құру үшін осы бағытта бағысымды беру қажет сонымен қатар палата төрағасы осы аптада сенаторлар қабылдаған Агромилациясы дамыту туралы заң өңірінде жан жақты дамытуды көздейтінін айтты осы заң аясында кешенді жоспар қабылданды әсіресе еліміздегі ең ірі алматы агломерациясын дамыту үшін сенат пен мәслихат департаменті біргелікте жұмыс істеуі керектігін қаперге алды сенат түрағасы алматы қаласындағы алатау әлеуметтік қызметкер орталығы ұжымымен де кездесті мәулен ашымбаев 2023 жылдан бастап дәрігерлердің жалақысы отыз ал орта медициналық қызметкерлердің табысы 20% өсетінін айтты дәрігер мәртебесі заң жүзінде бекітіледі бізді тамашалауды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар сау саламаттықта жүздескенше